Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен бірге Айғаным каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай қарақат қосылған өте тез әрі миксерсіз дайындалатын пирогтың рецептін ұсынамын. Видеоны соңына дейін көріп, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар достар. Алдымен ыдысқа 2 жұмыртқаны салып, үстіне кішкене тұз, қант, ванильді қант салып, және де 8 ас қасық сүт, 8 ас қасық сұйық май қосамыз. Осылардың бәрін біркелкі масса болғанша жақсылап венчикпен араластырып аламыз. Ыдыстағы ұнға 1 шай қасық қопсытқышты қосамыз да, ұнды електен өткізіп 2-3 бөліп саламыз. Міне біздің пирогымыздың қамыры осындай болады. Енді салмасына қарақатты қосамыз. Ол үшін қарақатқа 1 шай қасық крахмалды қосамыз да, қамырымыздың үстіне салып жақсылап араластырамыз. Қызып тұрған пешке 180 градусқа 40-45 минуттай пісіріп аламыз. Пирогтың піскенін ағаш таяқшамен білеміз. Таяқшамыз құрғақ болу керек. Ал егерде ағаш таяқшамыз құрғақ болмаса, пирог әлі піспеген болса, пирогтың үстін фольгамен жауып, тағы да 10-15 минутқа қойып пісіреміз. Пирогтың іші піскенше беті қап-қара болып кетпеу үшін фольгамен жауып қоямыз. Мен пирогты осындай формада пісіремін, диаметрі 20 см. Міне достар, біздің пирог дайын. Мен бетіне қант ұнтағын септім. Сіздер өз қалауларыңызша сәндесеңіздер де болады. Міне қазір пирогты кесіп ортасын көрсетемін. Біздің пирог өте жұмсақ кесілуде. Міне қараңыздар, біздің пирог өте әдемі болып шықты. Қарақаттың дәмі өте керемет. Қарақаттың орнына кез келген жеміс-жидектер қоссаңыздар болады, болмаса ештеңе қоспасаңыздар да болады. Сіздермен болған Айғаным, сау болыңыздар достар.